Қарағандыда 37 отбасы баспаналы болды. Бүгін Нұрлы жер бағдарламасы бойынша Қарағанды әкімі тұрғындарға салтанат түрде кілт табыстады. Көптен күткен баспанаға осы жол дәрігерлер мен мұғалімдер қол жеткізді. Бүгінге дейін елде Қазақстан ипотекалық компаниясының қолдауымен 20 мыңға жуық отбасы қоныс тойын тойлады. Тәуелсіздік күні қарсаңында пәтер алғандардың арасында облыстық клиникалық аурухана мен жедел жәрдем станциясының дәрігерлері, әлеуметтік қызметкерлер, мұғалімдер, жоғарғы оқу орнының оқытушылары бар. Біз енді өте қуаныштымыз, әрине, себебі енді пәтер алу любой адамның арманы деп ойлаймын. Жақында ғана подавать еттік осы дүниені. Өзіміз сенген жоқпыз алатынымызды. Себебі елдер бір жылдап, 10 жылдап күтеді квартираны, пәтерді. Бүгін пәтер алып, пәтердің кілтін алып, қуанып жатырмыз. Сол үш балам бар, жанұям мен осы үш бөлмелі пәтер алып. Осы жылдың август айында очередке тұрғам. Ноябрь айында, қараша айында маған сонда байтты. Осындай үй бар. Сол ары қарай қарастырып, документтерін тапсырып, бүгін кілтке ие болды. Үйді жалғалу мерзімі 20 жылды құрайды, бірақ бүгін қоныс тойын тойлағандар мерзімінен бұрын сатып алып, меншікке рәсімдеуге мүмкіндіктері бар. Программа у нас очень интересная, это аренда с выкупом. Бұл өте қызықты бағдарлама. Артық төлемсіз және бастапқы жарнасыз алу мүмкіндігімен үйді жалға беріп келеміз. Көріп тұрғандарыңыздай үйге көшіп келу үшін барлық жағдай жасалған. Ал келер жылы дәл осы ықшам ауданнан тағы да үш үй кезең-кезеңмен кезек күтіп тұрғандарға берілетін болады. Диана Сапарқызы, Данил Тарасов, Информбюро, Қарағанды облысынан.